Британиялық экономистер мен сарапшылар барша қазақ елін президент сайлауының сәтті өтуімен құттықтады. Корольдіктегі 600 компанияның басын қосқан бизнес қауымдастықтарының басшысы Найджел Питердің айтуынша, сайлау қорытындысы халықтың бірлігін дәлелдеді. Ол өз сөзінде саяси дода қазақстандықтар елдің әлеуетін арттыруға жол ашатын ұлттық экономиканы әртараптандыруды бір ауыздан қолдайтынын көрсетті дейді. Қауымдастық өкілдері Нұрсұлтан Назарбаевты сайлауда айқын жеңісімен құттықтайды. Осы жылдар ішінде мемлекетті тиімді басқарудың жарқын үлгісін көрдік. Аз ғана уақытта Қазақстан әлемдегі қарқынды дамушы елдердің қатарына енді. Біздің көптеген компанияларымыз қазақ еліндегі инфрақұрылымдық жобаларда жемісті жұмыс істеуде. Болашақта білім саласында бірлесіп әрекет ету жоспарда бар. Президенттің қайта сайлануы тұрақты дамуды одан әрі жалғастырып, шетелдік компаниялар мен инвесторлар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады деп ойлаймын.